Әбігерге салған жылдам ақша, қазір қоғамда тез әрі кепілсіз несе беру сәнге айналған. Мұндай кеңселер көшенің әр адым жерінде толып тұр. Бұл неғылған батпан құйрық, тегіннен тегін айдалада жатқан құйрық. Жарнамаға елетіп, ақша алғандар үйіп түккен үстемесімен қайтара алмайды. Соңы сотқа барып тынады. Ресми деректерге сүйенсек, жыл басынан бері нөмірі 2-ші Ақтау қалалық сотында микрокредиттер бойынша 192 іс қаралған екен. Әріптесі Майнұр Маратқызы мәселенің мән-жайын біліп келді. Жоғары пайыздық үстемемен қарызға ақша алу оңай, өйткені мұндай ұйымдар кірісіңізді сұрамайды, кредит тарихыңызды зерттемейді. Бар жоғы жарты сағаттың ішінде қажет ақшаңызды қолыңызға санап береді. Тиісінше алған қаражатыңызды еселеп қайтару талап етеді. Мәселе, мына 50 мың теңгені мен 30 күннің ішінде 72.350 теңге қылып қайтаруым қажет. Алда жалда уақытынан кешіктірсем пайыздар мен үстемақылар күн санап өсе береді. Алған 50 мыңын 400-500 мың қайтарғандар да бар екен. Қарыз алып қиындыққа тап болғандардың бірі Амантай. Тұрмыстық жағдайына байланысты банктегі несиесін уақытылы өтей алмаған ол жылдам кредит рәсімдейді. Бірақ тез ақша тапқанына қуанғаны ұзаққа созылмады. Өйткені алған қаражатын екесе қайтаруға мәжбүр болған. 100 мың алдым, мен 300 мың апарып тіреді. 300 мың апарғаннан кейін сосын төле алмайым, жағдайым жоқ деп айтқандықтан олар маған скидка жасаймыз. Алған сумманың үстіне 50 мың ақша қосып төлейсің деп. Екесе, үш есе өсіреді олар деген. Негізі, не законын деп айтады, бірақ қорқытады, бопсалайды, звондайды. Үйіне барамыз дейді, конфискация жасаймыз дейді. Бүгінде Амантайдың күйін кешіп жүргендер аз емес. Кредитті кредитпен жауып, қарызын санына жаңылысып жүргендер баршылық екен. Мұндай жағдайға тап болғандардың көптігінен арада бүтін бір ұйым пайда болып үлгерген. Қаржылық сауатсыздықтың салдарынан опық жеген азаматтардың құқығын қорғаумен айналысатын ұйымға айына 500-ге жуық адам хабарласатын көрінеді. Статистикаға сүйенсе, қазір елімізде 500 000 адамның осындай қарызы бар. Жедел несиені онлайн түрде алу тіптен оңай. Қолыңызда ұялы телефоныңыз болса жеткілікті. Осылай көбі күмәнді келісім шарт рәсімдейді, кепілсіз ақша алады, кейіннен еселеп артқан қарызын жаба алмай жүреді. Оларды кінәлауға болмайды, себебі көбі келісім шартты оқымайды. Осылайша аузы күйеді. Тен договорды адамдар көбінесе оқымайды, өйткені онлайн түрде алады. Өйткені андай жақсы рекламалар болады да, яғни пайызы аз деп олар келіседі. А келісім шарт ол личный кабинеттің ішінде болады. Яғни келісім шарт орындалғаннан кейін, ақшаны алғаннан кейін, бірақ ол личный кабинетте болады. Одан уже көшіріп алу керек әрине. Сонда бірақ адам оқиды, да? Мысалы, сол жағынан мен айтам да, заңды білу керек. Қазіргі таңда интернет ресурстары барлығы бар. Және де біліп алу керек, бірінші қандай организация. Мысалы, ТО, мысалы, жай, онлайн заңда Тенго деп тұрса, ол ТО, мысалы, Финкап. Мүмкін мүлдем сәйкес келмейтін зат болып табылады. Сондықтан адамдарға договорды алсын, біріншіден договорды оқысын. Өздерін микроқаржылық ұйым деп атап жүргендердің жұмысы заңсыз болып шықты. Мұндай ұйымдар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болып тіркеліп, аңқау халықты алдап, айласын асырып отыр. Облыс бойынша тек қана 2 микроқаржылық ұйымның несие беруге лицензиясы бар екен, ал қалғандарының берген қарызына пайыздық үстеме ақы талап етуге ешқандай құқы жоқ. Сондықтан микрокредит ісі бойынша сотқа жүгінген барлық азаматтардың шағымы толық қанағаттандырылған. Қазақстан Республикасының микроқаржы ұйымдары туралы заңы бар, арнайы қолданған. Сол заңда жазылған микроқаржы ұйымдары деген. Жаңағы сіз айтқан кейбір мекемелер ол микроқаржы ұйымдарына жатпайды. Микроқаржы ұйымдары арнайы реестр тіркелу керек. Арнайы реестрді уәкілетті орган, тексеру органы ұлттық банк. Заң бойынша кредит бергенмен оны алуға болмайды, процент алуға олардың ешқандай құқығы жоқ. Процент алу үшін қандай да бір өзіне вознаграждение алу үшін олардың лицензиясы болу керек. Алмақтың да салмағы бар. Заңгерлер жылдам ақшаға әуес болмай, қаржыға қатысты мәселеде шетірет өлшеп бір кесуді сұрап отыр. Айнұр Маратқызы, Дүзелбай Нұрбай, Сәбит Амангелдіұлы, Каспий ақпарат.